Донорлық мақсатта адам ағзасын сатуды заңдастыру қаншалықты орынды? Депутат Гүлдара Нұрованың мәжілістегі осы сауалы көпшіліктің арасында қызуылық талқыға түсіп жатыр. Қазір Қазақстанда 3805 адам донорлыққа зәру. Трансплантация мәселесін елде қалай шешуге болады? Әбден ушығып тұрған проблеманың бірі екен осы тақырыпты зерттеу барысында көзіміз жетіп отыр. Бүгін талқыламақпыз, қымбат көрермен. Сіздер де қатысыңыздар, сұрақтарыңызды тікелей эфирде қоя аласыздар. Ассаламу алейкум. Тақырыпқа тікелей қатысы бар азаматтарды бүгін студиямызға шақырып отырмыз. Денсаулық сақтау министрлігі трансплантаттауды және жоғары технологиялық медициналық қызметті үйлестіру жөніндегі республикалық орталықтың директоры Сәуле Шайсултанова келіп отыр. Рахмет келгеніңізге, уақыт тауып. Реципиент, яғни донор алған, донордың көмегіне жүгінген азамат Анар Шәмергенова. Анар сонау Белоруссиядан осыдан 10 ай бұрын өзінің бүйрегін алмастырған екен. Және де анестезиолог Ғабит Нұрханұлы, қош келдіңіз Ғабит. Өмір тынысы қоғамдық қорының жетекшісі Жәнібек Оспанов 2012 жылы Қазақстанда тұңғыш рет жүрегін ауыстырған азамат. Басқа адамның жүрегін алып өзінің жүрегіне салған. Көрерменге түсінікті болу үшін осылай айтуымыз керек. Трансплантолог маман Абылай Ағзамұлы студиямызға қош келдіңіз. Мінекей қымбат спикерлер, бұл тақырыпты біз кездейсоқ таңдап алған жоқпыз. Өздеріңіз білесіздер, мәжіліс қабырғасында депутат Гүлдара Нұрымова осы мәселені көтерген еді. Біраз мысалдар келтірді. Енді донорлыққа, трансплантологияға қатысы бар адам ретінде ол пікірден өздеріңіз депутаттық сауалдан хабардарыңыз бар шығар. Негізі Нұрымованың мәжіліс депутатының пікірін шығарыңыздаршы, біз бір ғана бөлігін шығарайық, өйткені бізге түсініксіз жерлер көп болды. Бірден айта кетейік, бұл сауалнаманы, сауалды депутаттық сұрақты дайындаған азаматтардың бәріне біз хабарласуға тырыстық. Әсіресе депутат Гүлдара Нұрымоваға өткен жұмадан бері хабарласып жатырмыз. Бүгін енді осы сауалға қатысты өзінің позициясын түсіндіріп берсе, біз білмейтін, біз түсіне алмай жатқан мәселелер болса, әлбетте келіп айтса, жеткізсе деген ойымызды жазған едік. Өкінішке қарай көріп тұрғандарыңызды келген жоқ студияға. Заңнамада қайтыс болған адамдардың органдарын алуға келісім презумпциясы нақты айтылмағандықтан мәйіттік донорлық қазір дамымай жатыр. Тек туысқан донорлардың органдары алынады. Бұл саланың тоқырауының негізгі себебі қайтыс болған және туыс емес донорлардың органдарының жетіспеушілігі, дейді Гүлдара Нұрымова. Сіздер осы пікірден не түйдіңіздер, не түсіндіңіздер, қалай ойлайсыздар? Әрқайсыңыз бір-бір пікірлеріңізді айтып отырсаңыздар болады. Сәуле ханым. Иә, енді депутаттың бұл ойымен біз мүлдем келіспейміз, өйткені бұл кезде органдарды сатуға рұқсат беруге сонда ұсыныс беріп жатыр бұл кісі. Негізі бұл тетігін қарастыруды. Иә, иә, соны қарастыруға ұсыныс беріп жатыр, бірақ ол негізі заңнамаға қайшылық білдіреді. Өйткені денсаулық сақтау кодексінде бізде Қазақстан Республикасының көрсетілген донорлық органдарды сатып алуға, сатуға тыйым салынған. Сонымен қатар қылмыстық кодексінде 116 статьяда да бұл туралы жазылған. Адамның денесін, адамның органдарын сатуға тыйым салынған, ол қылмыстық іске айналады. Сонымен қатар біз денсаулық сақтау ісінде біз Стамбулдық декларациямен қолданамыз. Стамбулдық мәселе сода ғой. Осы Стамбулдық декларацияны Нұрымова ханым өзі мысалға келтірді емес пе? Иә. Онда донорлық органдарды сатуға, сатып алуға тыйым салынған. Ол туралы анық айтылған. Сондықтан бұл кісінің пікірі қате деп санаймыз. Тетіктерін қарастыру керек деді ғой. Абылай мырза, сіздің ойыңызша қандай тетіктерін қарастыру керек біз? Негізі біздің елімізде донормай. Өзі нақты тетіктерін ұсынбады деп ойлайсыз мысалға Нұрымова ханым? Сұрақты қойды, өзі нақты тетік ұсынып отырған жоқ мысалы. Нақты мынандай шешімдерін айту керек пе еді? Қалай ойлайсыз? Әрине айту керек шешімдерін, немесе біз мамандармен ақылдасу керек, қалай шешу керек, қандай жолдар бар деген сияқты, қандай мәселе бізде проблемалар бар. Оның негізгі ұсынған ойы дұрыс емес, ол заңға қайшы, заңнамаларға қайшы, ол біздің еліміздің кодекстеріне, қылмыстық кодекстерге де және де біріккен ұйымдардың халықаралық ұйымдарында заңнамалық нелер нормативті актілерінде де көрсетілгендігі, оның бәріне де қарсы. Сондықтан донор мәселесі бізде
мәйіттік донордың даму ту жағдайын талқылау керек еді бірінші. Сонда айтып тұр ғой мінекей Гүлдара ханым. Сол мәселені айтып тұр. Мәйіттік донордың проблемаларын шығарып қойыңыздаршы. Пікірді. Мінекей мәйіттік қайтыс болған және туыс емес донорлардың органдарының жетіспеушілігін айтып отыр. Бұл саланың тоқырауының негізгі себебі, яғни мәйіттік донорды мысалға келтіріп отыр ғой. Бірақ жақында оны өзін берген сұхбатында пікірінде ол ағзан сатып алу мәселесі көтерген ол дұрыс емес енді. Енді бұл жағдайда Гүлнара Нұрымен келісмей, наоборот, келісем. Неге десеңіз, бұл шынында да біздің нақты заңнамада келісім призм нақты саны бір беткейлігі жоқ. Бұндай проблема. Заңды оқыдыңыз ба өзіңіз? Заңды оқыдыңыз ба? Бұл заңды оқығаннан бөлек, яғни бізде не үшін қазір проблема отыр, мәйіттерде, потому что бізде призм келісімі деген жоқ қой. Ол призм келісімі сіз дегенмен ол, сіз қайтыс болған сіз жағдайыңыз болса, сіз органнан алуға келісім бересіз бе, жоқ па деген сұрақ, дұрыс па, оны тірі күнде қойылатын нәрсе. 20 күннің ішінде адам қайтыс болған кезде заңда тайға таңба басқанда, негізінде біз қатты таң қалдық, мына денсаулық сақтау кодексі адамға түсінікті тілде жазылған. Иә, өте түсінікті тілде, мына қарасаңыз, әсіресе осы донорлыққа қатысты қандай жағдайда сізді жұмыстан босатады, қандай жағдайда донор болатыңыз. Егер сіз мысалға, сіз деп айтпай қойық, адам қайтыс болған жағдайда 20 күннің ішінде ешкім оны іздеп келмесе, оның денесін донорлыққа пайдалануға құқылы ғой. Жоқ, негізі адам қайтыс болғаннан кейін оның мүшелері мүлдем мына қан айналымы тоқтап қалғаннан кейін оның ішкі мүшелері донорлыққа жарамсыз болады. Бұл кезде донорлыққа қандай мәйіттер донорлыққа жарамды болады? Ол реанимация жағдайында жатқан науқастар, ми өлімі диагнозы қойылады, бірақ ол механикалық қолдау жағдайында болады. Ол мысалы мына жүрегі не дәрі арқылы соғып тұрады, сосын не жасанды демалу болады. Сол кезде ғана адамның денесін ол адамның туысқан жақындары болмаған жағдайда ше? Текстке нақты сұрауға жауап берейік та. Не үшін қараңыз, бізде заң айқындалмаған, себебі мынандай сондай жағдай түсіп қалса, бәріне сұрақ қайдан тұрып аламыз, амамызды қалай аламыз деген. Мысалы ақшта немесе Европада призм келісімі дегеніміз, егер науқас жай сау адам сондай жағдайға түсіп қалатын болса, егер ол келісімге қарсы болмаса, яғни ол келісілді деген сөз болады, олардың органдарын тұрып ала береді. Түсіндіңіз ба? Бізде де солай еді. Бізде де, бізде призм согласия деген бар, 2019-дан бері қарап кез келген адам өзінің ЕГОВ-қа кіріп согласия беремін или бермеймін, келісім беремін, қол қою керек. 2018 жылы бізге рұқсат бергенде 30 адам қарсы болған, келісім беремін дегенде 300 адам жоқ бермеймін деген. 2019-да 60 адам тағы да келісімге қарсымын дегенде 900 адам жоқ деген. Содан былай қарап түсіндіңіз бе, бізде көп адамдар, 18 миллион адам қазір бізде адам баратын болса, егер қазір сондай жағдай түсіп қалатын болса, онда мына егер ақшын және еуропаның заңдары бойынша біз олардан келісімсіз барып ала беруге болады. Себебі олар қарсылық білдірмесе, яғни орысша айтады ғой, молчание знак согласия дейді. Егер ол тірі күнде ол кезде қарсылық білдірмесе, значит ол келісім деген сөз. Кешіріңіз, мен сізбен келіспеймін. Бізде мына ЕГОВ арқылы әрбір азамат тірі кезінде өзінің немесе донорлыққа келісімін немесе қарсылығын білдіруге болады. Ол тірі кезінде. Содан кейін қайтыс мына реанимация жағдайында ми өлімі диагнозы қойылған кезде ол азаматтың туыстарынан сұрайды. Иә, рұқсат сұрайды. Ол осы барлық заңнамада көрсетілген. Сондықтан тек қана осы жағдайларда адам донор бола алады. Соны айтып отырмын, бізде Европада, Америкада олар тұрғызуын сұрамайды. Себебі ол келісім, яғни оны қарсы болмаса, демек ол келісті деген сөз. Енді сіздердің құқығыңыз бар ғой. Бірақ мына жерде нағыз осы донордың көмегіне жүгінген азаматтар не ойлайды? Міне бізге сол қызық болып отыр. Пациенттер тарапынан бұл сатып алу жағы тағы да бай адам мен кедей адамдардың ақшасы бар және ақшасы жоқ адамдар қалдырып пациенттерді бөледі. Кімде ақшасы бар, солар донорлыққа жүгінеді. Кімде ақшасы жоқ, солай лист ожиданияда қалып қояды. Сондықтан да мен оған келіспеймін. Тек қана мәйіттік донорлықты бізге дамыту керек, тек қана бұл салаға біз қарау керекпіз. Сол салаға көбірек мәлімет айту керекпіз сол жақтан. Жоқ, мәйіттік донорлық қалай дамиды, егер сіз аламасақ, түсінесіз бе? Ешқандай туысқандар қазір рұқсат бермейді алуға.
Келісім берген айтып отырмын, 30-40 жылына 50 адамнан аспайды, 18 миллионға артан, сонымен келісім ала алмайды. 3 мың адам ғой. Егер ақшыдағы да бізде, егер жаңа келісімді ала беретін болса, уже мысалы ешкім біздің ешқайсымыз оны осыны кейін басқа тұрған емес, біз ертеңгі бізге жағдай болып қалса, біздің орын ала алмаймыз, ешқайсымыз басқа тұрғанымыз жоқ. Ғабит мырза, өйтіп айтпаңыз, басқа тұрғаннан кейін талқылап отырмыз ғой, басқа тұрғаннан кейін. Екі рет заң өзгертіп отыр, екі рет заң өзгертіп отыр. Жалпы халықты айтып отырмын. Ешкім ондай 20 жылға дейін рұқсат беріліп келді ғой, мысалы жаңағы қазіргі кезде мына ЕГОВ жүйесінде 30 мыңнан адам тіркелген, бірақ оның көбінесе 31 мың адам тіркелген. Иә, 27 мың адам олар қарсылық білдірген донорлыққа, ал 3,5 мың адамы келісім берген донорлыққа. Мен осы тарапта ойлаймын, бізде 18 миллион, 19 миллион адам болса, тек қана 27 мыңы ғана оған қарсы, басқасы соған келісім береді. Сондықтан да мәйіттік донорлыққа 0,0-27%. Ну, примерно да. Бізде мәйіттік донорлыққа халық келісім беру үшін көбірек информация. Мәйіттік донорлық не екенін көрерменімізге түсінікті болу үшін жақсылап айтып беріңіздерші. Мәйіттік донорлық не, тірі адамның донорлығы деген, мысалы, тірі адам донор деген ол мысалға тірі кезінде өзінің ағзасын беруге рұқсат береді. Мысалға, өзінің бүйрегін, жақын туыстық. Жақын тағы да міне қараңыз, негізі донорлық дегеніміз мәйіттік донорлыққа және тірі донорлыққа бөлінеді. Тірі донор кім бола алады? Ол бір бүйрегін немесе бауырдың бір бөлігін беретін адамдар. Иә, оларда немесе туыстық не болу керек, сәйкестік, немесе тіндік сәйкестік болу керек. Олар клеткалық сәйкестік, иә, бір бірімен сәйкес болу керек. Сосын олар мысалы тірі кезінде олар этикалық комиссиядан өтеді. Негізі этикалық комиссия олар туыс па туыс емес пе екенін анықтайды. Сонымен қатар органдар жүйесінің қызметкерлері мынау ешқандай сатып алу сату деген сату жоқтығын дәлелдеу керек. Сол кезде ғана трансплантация жүріледі, ол тірі кездегі. Ал мәйіттік донорлық, ол мысалы, мен жаңа айтып өттім, ол адам реанимация жағдайында жатқан кезде, оған ми өлімі диагнозы қойғанда, сол кезде ғана мәйіттік донорлық бола алады. Адам қай жерде, қай кезде дүниеден өтеді? Ол миы тоқтаған кезде, миы өлген кезде. Жүрегі ол соғып жүре береді ғой. Ми өлімі адамның өлімімен тең болады. Ми өліміне алып келетін ол инсульт. Науқас инсульт алғаннан немесе травма, черті мозговая травма дейді. Бас ми травмасы болған, зақымдалған кезде, ми өліміне алып келген кезде, сол кезде біз мәйіттік донорға қарастырылады. Реанимацияда ол инсульттан басқа, травмадан басқа да науқастар жатады ғой. Инфарктінің кесірінен басқа да олар мәйіттік донорға қарастырылмайды. Туыстықта оның кішкене бір қиыншылықтар бар да, себебі ол бір бүйрегін бергеннен кейін ол да бәрібір мүгедек болып қалады ғой. Оған көп адам келісе бермейді. Бауырын ол да бір қиындау. Ал мәйіттік тұрып ондай проблема жоқ жерде ол. Ол алғаннан кейін одан кейінгі өмірі уже не болады белгілі. Ал көп адамдар батылдар бара бермейді, туыстық донорлық сол үшін дамымай жатқан. Иә, және де тек қана бүйрек пен бауыр емес қой, өкпе, иә, жүрек күткен адамдар бар. Бауырдың да көбі, мысалы мен жүрек тек қана мәйіттік донордан ала аламын. Айтыңызшы көзқарасыңызды осы тақырыпқа қатысты. Мен әрине қарсымын бұндай депутаттың айтқанынан, бірақ депутат осы мәселені, проблеманы біліп тұрғанына енді қуанып отырмыз. Иә, бірақ енді депутаттың бір осы проблеманы шешудің бір жолын айтып отырғанын қуанамыз, бірақ енді бұндай радикальный дейміз ғой, ондайды айтуға әрине болмайды. Қазіргі кезде бізде айтып отқан специалистар презумпция согласия дейді. Бірақ бізде енді презумпция согласия да емес, презумпция не согласия емес, соның ортасы. Содан бізде кімнен, туыстардан барып рұқсат сұрайды. Туыстар енді естественно отказ береді, потому что енді өздерінің нелерін бізге презумпция согласия келтіру керек. Қайттан презумпция согласия как мировой не сияқты. Содан кейін осының бәрін шешетін енді парламенттің депутаттары әлгі кісілер айтып атқан 20-шы жылда осы кодексті қабылдаған кезде осы депутат мәжілісте болды. Әлгі айтып отқан депутат. Содан кейін ол кезде неге ол нен сұрақ көтермегенін енді білмейміз. Бұл депутаттық ұсыныста халықтың сауатсыздығын осы мәйіттік донорлық
туралы сауатсыздығын көрсетіп тұрғы. Осы депутат ханымда оған рахмет, әрінде осы біз туралы, я, осы сұрақ туралы, сұрақты қойғанына көп рахмет. Біз әлеуметтік желіге де бұл мәселен қойдық. Я, халықтың сауатсыздығын көрсетіп тұр. Сондықтан да сауатсыздығын көтеру керек. Бұл жерде депутат көтерген Прим согласен, а на тахте трогал, замен шигелик, нахлайк, адам баржок, баржок, потому что каждый надо, надо эти спанги сделать, баржа да усонги трилет. Кем не усаталам, ага, с нами тусан улар, они же обычно себе мить. Сонен кин трубка, без дела надо. Дамма же откан транспортологи себе бы донор жок. Майтип донор да алу өте қиын тускандарнан. Ал Европа да мәселен шеш пуан. Ол ер келісім бермесе, яны қарсы болса, демек ол келісім берді деген сөз. Егер ол жоқ мен қарсым деп жазып кетпесе, демек ол келісті деген сөз. Ал егер сол жақсы біз ораламыз бұл мәселеге, хабарласқан көрінменіз бар екен, екі бірдей бүйрегін берім дейді екі бауырыма. Қалай болды екен, қалай ол берді сол тыңдаңызшы. Сәлеметсіз бе? Алло. Алло. Ассалаумағалейкум, алло. Тыңдап тұрмыз. Уағалейкум ассалам. Кеш жарық. Мен мына айтайын деген біздің Қазақстанда сол жаңағы бүйрекке ауыстыру, донор болу деген айтып жатырсыңдар ғой. Сол жетілмеген ғой, бізде дамымаған. Тіптен мен айтайын сіздерге, менің бір інім бар 88 жылғы. Сол бүйрегі, екі бүйрегі істемей қалды да, сол өзінің туған бауырының бүйрегін салды. Бір бүйрегін ше. Беларусиядан келіп, ғалымдай келіп салып Алматыда. Сол бүйрегі істемей қалды. Одан ол тағы бір бауырының бір бүйрегін алып салды. Өзі ол Алматының нелері салды. Я, врачтар. Ол да істемей қалды, әлі диализде жоқ қой. Сонда ол басқа екі бауырында инвалид қылып тастады дейді, бір бүйрек тығып қойды. Бұл бірінші дамып басында конкретно істегенде конкретно осы бүйрек істеп кететініне қылып ғылым жетілсін, содан кейін барып донор ауыстырамыз деп айтсын да, қолдан келмейтін нәрсені сендерге не болды? Ойыншық па, испытание жасап, бір күн болмаса біреу болмаса біреу сәтсіз сөз дегеннен болмайды ғой. Конкретно жетіліп алсын, точно істегеннен кейін істейтін қылып. Ол істелмейді, біреудің барып та бүйрегін алып салады, оның бүйрегі істемей бір бүйрексі болып қалады, ол тағы істемей қалады. Бұл түсінікті, жағдай қайыз түсінікті енді адам. Негізі, міне, қараңыз. Ашынғанда шығады, ашы даусын дейді ғой. Иә. Ашынғаннан шығып жатыр. Бір адамға екі адам бүйрегін салған ғой бәшкен кезде. Бір рет қатарға бір. Бірінші да бауырынан жағдайларды, ғылымдарыңды жеткізіп алыңдар, содан кейін ауыстырыңдар деген тәмсілді мәселені алға тартып отыр. Не айтасыздар? Ол өте ауыр жағдай, түсінікті, бірақ оны жанайқайын түсінуге болады. Бірақ бұл медицина тұрғысынан бүйрек трансплантациясының қиындығы ол анау аттаржение дейді, қабылдамаушылыққа бейім бүйрек. Туған бауырынан салған өзінде де көп жағдайда, көп науқастарда сол аттаржение болып жатады. Кері береді. Иә, қабылдамайды. Органды қабылдамауға. Сол орган қабылдамағаннан кейін ол бүйрек қайтадан жұмыс істемей қалады салған бүйрек. Қайтадан ол диализге барады. Ол алдында ол бірінші трансплантацияның алдында да науқастар диализде жүреді. Диализде жүргеннен кейін оларда анемия болады. Анемия болғанда қан құяды. Қан құю көп болғандықтан ол бөтен қан. Ол да бір орган сияқты. Қан клеткалар орган, былай айтқанда. Ол адамға құяды, значит, адамда иммун реакциялар туады қанда. Антитела дейді. Антителалар пайда болады. Сосын орган салғаннан кейін қанша ем жүргізгенде де аттаржене қарсы, ем жүргізгенде ол ана қабылдамайды. Сол кезде ана салған бүйрек істемей қалады. Ол біраз қан құйды, жаңада орган салды, организмде реакция әрдайым реакция антитела бөліп тұрады қабылдамау үшін, ол бөтен организмге. Мысалы біз тұмауратпасақ неге мұрнымызға соғады, ол біздің организм реакциясы. Сол сияқты. Енді ол да екінші бауыр бүйрек салған кезде, значит, антитела деңгейі жоғары, иммунитет өте қатты, бейім қабылдамады. Абылай мырза, енді әртүрлі мысалдар келтіре белгі болады, қан қабылдамады, бүйрек қабылдамады, бауыр баспады деген сияқты. Маңызды осы себебі. Бізде трансплантология қаншалықты дамыған салыстырмалы түрде? Елімізде ма? Иә. Мысалға Беларусия мен посткеңестік мемлекеттердің арасында, қазіргі ТМД мемлекеттердің арасында бір деңгейде. Біздің елімізде трансплантация, бауыр. Төмен деп айтайын десең, жүрегін ауыстырған адам тұр ғой, 10 жыл өмір сүрген. Иә, негізі біз қараңыз. Бізде үзілістің уақыты келген екен, қымбат спикерлер, кешірім сұраймын, содан кейін талқылайық. Иә, Сәуле ханым, рұқсат етсеңіз. Үзіліс. Сәлден кейін ораламыз. Біз тікелей эфирдеміз, әрі қарай жалғастырсақ, осы трансплантология мәселесін, трансплантация мәселесін талқылап жатырмыз, донор мәселесін. Бүгін студиямызда екі бірдей реципиент дейді, яғни респондент деген сияқты, реципиент дегеніміз енді осы донордың көмегіне жүгінген деген секілді ғой, енді реципиент азаматтарымыз тұр. Сәуле ханым, сіздің толықтыратыныңыз осы бағанағы алдыңғы қойылған сұрағымызға қатысты. Иә, бізде Қазақстанда трансплантология саласы әлемдік деңгеймен сай.
біз мына жақта посткеңестік мемлекеттермен салыстырып отырсақ, сіз әлемдік деңгейде де отырсыз. Иә, негізі біз мына адамдардың трансплантациядан кейін өмір сүру ұзақтығын салыстырдық. Негізі 3 жылдық, 5 жылдық өмір сүру нелерін выживаемость дейміз ғой, соны зерттедік. Негізі міне қараңыз, жүрек трансплантациядан кейін 1 жылдық өмір сүру несі выживаемость 94%, 5 жылдығы 84%. Сондықтан ол негізі мына әлемдік деңгеймен бірдей. Сосын мына трансплантологиялық орталықтар заманауи немен барлық техникамен жабдықталған, дәрігерлер барлығы, біздің дәрігерлер мысалы мынандай международная аттестация дейді ғой, сол аттестациядан өткен, сондықтан оның барлығы жақсы дамыған. Бірақ мына жаңағы айтқан адамның несі, ол отторжение, иә, отторжение деген болады, иә. Ол кезде мына пациенттің ең алдымен бірінші трансплантацияға дейінгі жағдайы мен байланысты болады. Сосын трансплантациядан кейін адамдар өмір бойы иммуносупрессиялық терапия қабылдайды, дәрілерді қабылдау керек. Сол кезде егер сол режимін дұрыс сақтамаса, онда отторжение болуы мүмкін. Бізде 6 трансплантау орталығы бар, 40 донорлық стационар, 26 стационарлық, 16 өңірлік трансплантаттау үйлестіру орталықтар бар екен бізде. Енді қараңыздаршы, 6 орталықта, 6 трансплантаттау орталығында не істеліп жатыр? Қандай ағзалар алмастырылады бұл жерлерде? Яғни біз айтып отырған жүрек, өкпе, бауыр, бүйрек трансплантациясы жасалады. Мына Еуропа мемлекеттерінде керек десеңіздер, 90% трансплантация, яғни алмастыру, мәйіттік донорлардан алынады екен. Испания бірінші орында. Испания бірінші орында. А бізде керісінше 95% тірі адамнан, яғни туысқандарынан алынады. Неге бұлай? Сол осына депутат мырза сол сұрақ көтеріп отыр ғой. Бізге мәйіттік тұрыпты дамыту керек деп заңды айқындау керек. Себебі координациялық орталық мәйітті кеп аламайды. Мен сізге нақты мысал айтайын. Мен 2014-тен 17-ге дейін қалалық ауруханада істедім. Біз қанша мәрте координациялық орталыққа ұсынамыз? Міне, біз мынандай жақсы пациент, жас, комада жатыр, травма болған, кеп 3 жылдың ішінде бірде бір мәйіттен орган аламады. Себебі біресе ең көп жерде, конечно, туысқандармен пока келісемін деген шығар. Қандай уәж айтады? Қандай уәж айтады? Туысқандар ма или кімдер? Туысқандар, ол комада жатқан адам қандай уәж айтады? Ол уәж айтамайды, туысқандар қарсы болады. Не дейді? Не үшін қарсы? Енді мұсылмандық шығар, айта алмаймын, көп нәрседе олар қарсы болады. Мүмкін олар соңына дейін тірі қалады деп сенетін шығар. Түсіндіре алмай жатқан шығармыз, мүмкін біз ол біздің қателіктеріміз шығар. Но 3 жылда бірде бір не болған жоқ. Алып кете алмады. Қаншама Қазақстанда бір жылда шамамен 3000 адам ДТП-дан қайтыс болатын болса, оның тағы да бір 3000 адам инфаркттан қайтыс болды. Оның бәрін бізге пациенттер, оның бәрі бізге дайын органдар. Олар бір қайтыс болған адам шамамен 7 адамның өмірін сақтап қала алады. Ренжіп тұрсыз ғой, негізі бұл кісінің айтқаны енді шындығы бар, бірақ қараңыз. Радикалды айтып тұрған сияқты ма? Радикалды көзқарас па? Иә, радикалды көзқарасы бар деп ойлаймын. Негізі қараңыздар. Шымшытырман болып. Иә, біздің дәрігерлер, координаторлар ми өлімі диагнозы болған кезде адамның туысқандарымен сөйлеседі. Өйткені осы күнге дейін біз мысалы ми өлімі диагнозын қойған кезде біз неден тексереміз? ИГОФ арқылы адам келісім қалдырды ма екен, жоқ па екен. Сол кезде әлі бірде адамның келісімі болған жоқ. Үш жылда, иә? Иә, сондықтан біз донордың туыстарымен сөйлесеміз. Енді көбінде келісім бермеген жағдайы, онда көбінде адамдар түсіндірмейді, бірақ көбі мына біздің қазақшылық бар, менталитетіміз дұрыс дамымаған, сана сезімі басқаша. Медицинаға деген сенімнің төменінен шығар бәлкім. Медицинада, өйткені мысалға қазір мен рұқсат етсем, ал ол миы өліп қалды дегенде қандай дәлел бар? Реанимацияға кіргізбейді, бізде білесіз. Жоқ, біз міндетті түрде реанимацияға шақыртамыз туысқандарын, сосын барлық дәлелдемелерді көрсетеміз. Онда неге 3 жылда бір рұқсат жоқ? Жоқ, 3 жылда бір рұқсат жоқ емес. Мысалы, былтыр жоқ, айтып отыр ғой, Ғабит мырза айтып отыр ғой, 3 жылда бір. Жоқ, былтыр бізде 4 мәйіттік донор іске асырылды, олардан 16 мүшелер ауыстырылды.
негізі осы күнге дейін 2012 жылдан бері 344 ағзалар ауыстырылды. Сәулехан, біз бұл жерде біреуден кінә іздеуден аулақпыз. Біз адамдардың өмірін құтқаруға, жаңа айттық қой, 3805 адам қазір донорлыққа зәру деп. Сіз бен біз мына жақта қызыл кеңірдек болып пікір таласып жатқан кезде бір адам ажалмен бетпе-бет отырып арпалысып жатқанды ұмытпауымыз керек. Сондықтан адамдарға, халыққа дұрыс түсіндіре білуіміз керек. Не үшін донор бола білудің маңыздылығы неде? Мына сіздің дүниеден өткеннен кейінгі сіздің мына жарай тәніңіз жерге тапсырылар, бірақ оның ішкі ағзаларыңыз, жүрегіңіз, бауырыңыз, бүйрегіңіз ешкімге керек емес өзіңізден басқа. Топырақ қалады алсаға кетсе. Ол бір адамның өмірін тіпті керек десеңіз, бір адамның ағзасындағы жаңағы ішкі мүшелері, ағзалары төрт қанша адамды құтқара алады? Төрт адамнан жеті адамға дейін құтқара алады. Осыны насихаттау, үгіт жұмыстар неге ақсаң бізде? Әлде жаңағыдай міндетті түрде біз сатуымыз керек деген сияқты бір дау көтеру керек па? Жаңа мәйіттік донорды дамыту дедік қой, бір проблемасы жаңа ол туысқандарына жеткізу, туысқандар келісім бермейді. Ол бірінші проблема. Екінші проблема ол координаторлардың жұмысын жақсарту керек. Координаторлар жағдай жақсарту керек, жалақысын жақсарту керек. Өйткені координаторларға оңай емес. Жаңа орталықтарда бір ауруханада координатор дегеніміз кімдер олар? Ол реаниматолог болуы мүмкін. Бір облыстық региондарда, облыста бір больницада жаңа реаниматолог, ол енді сол реанимацияда қарайды. ДТП-дан кейін немесе инсульттан кейін науқас ми өлімі қойылса, ол жаңа нейрохирургтар жинайды, реаниматологтар жинайды, невропатолог жинайды, көптеген зерттеулер жүргізеді, дәлелдейді, ми өлімі қойылды. Сосын ол туысқандарына жеткізу керек. Ал координаторлардың қазір халық түсінбейтін себебі де сол да, ми өлімінен кейін болды. Ми өлімінен кейін ол қалған жүрек өкпе аппаратпен дәрінің арқасында. Ол жүрек жаңа дәрінің арқасында, өкпе ИВЛ дейміз, аппарат соның арқасында демалады. Басқа ми өлімінен кейін ол ақшта. Мына оларда трансплантология дамуының бір себебінің өзі олар донорларды қолдау орталығы болады. Мысалы үшін мен тірі күнде донор бола келсем десем, менің салықтан бір мөлшер босатылады, айыппұлдардың бір мөлшерлерден босатылады. Тірі адамның донорлығы әсіресе Израильде қатты дамыған деп естідік. Әсіресе Израильде. Бұл қалай? Ол міндетті түрде туысына бермейді, альтруистік донорлық деген дамыған. Альтруистік донор дегеніміз осында айтып беріңіздерші. Бізде неге осы тәжірибені қолданбасқа бұлай қарасаңыздар? Олар тегін басқа бір білмейтін адамға, мысалы, бүйрегін бере алады. Бинго сияқты ғой. Мен мына бүйрегім бердім дейсің. Мысалы, біреуге көмектескім келеді деп айтады, сол тегін береді олар. Ол жерде ешқандай сатып алу, сату деген жоқ. Альтруистік донор жаңағыдай. Оларға да үкіметтен сосын не болады? Әлеуметтік жеңілдіктер болады. Көліктерде тегін жүру деген сияқты, жылына бір рет санаторий курорттық демалу деген сияқты неше түрлі жеңілдіктер жасайды альтруистік донорлар, бірақ көп емес. Мысалға, мен деп айта берейінші, мен бір бүйрегімді жақын туысқаныма бердім делік. Мемлекет тарапынан бізге қандай да бір жағдай жасала ма донор болған азаматтарға? Жағында жылына бір рет санаторийға, демалысқа, автобуста тегін жүру, ұшақпен, пойыздарда мысалға 40%-ке дейін жеңілдік деген бізде қарастырылған ба? Жоқ. Онда қандай донорлық туралы біз әңгіме қозғаймыз? Иә, өкінішке орай бізде Қазақстанда ешқандай әлеуметтік жеңілдік берілмеген. Иә, тек қана осы донорлыққа барған кезде ғана мына больничный лист дейміз ғой, сол беріледі, ал былай ешқандай жеңілдік қарастырылмаған. Онда бәлкім бағанадан бері қызу пікір таласымыздың бәрі желге келіп жатқан сияқты ма? Жоқ, ол мына тірі донорлыққа қатысты ғой. Тірі донорлыққа қатысты. Бізде негізі ең басты проблема бере салатын ағайын бауырына. Жақыныңа беріп жатыр. Жоқ, альтруистік донорлықты дамыту керек қой, дамыту керек, бәлкім енгізу керек шығар. Онда оңай емес. Оңай емес. Бізде бір адам альтруистік донор болам десе, ол үйіндегі әке шешесі бар, ағайын бауыры бар, жұбайы бар. Ол қарсы болады үйіндегілер үшін. Сонда бұл Израильдің азаматтық қоғамының дамып кеткені қандай ол? Енді ол Европа өзі танымайтын адамға бір бүйрек бере салу. Сол себептен Европа батыс елдерінде мәйіттік донор дамыған. Біздің бірінші проблема ол халықтың санасын жөндеу, халықпен жұмыс істеу. Осы бұқара ақпарат құралдары арқылы біз халықтың санасын жөндейміз. Қымбатты спикерлер, кешірім сұраймын, сіздерден хабарласқан көрерменіміз бар екен, сұрағын қойсам дейді. Осы мәселеге қатысты Қостанай қаласынан. Тыңдап тұрмыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Мен айтайын дегенім,
сіздер айтасыздар, еговқа мысалы жазу керек көзі тірісінде, келісе ме, өз орган бергенге келісе ме деп. Соны былай телевизордан жақсылап хабарлап адамдарға түсіндіріп айту керек қой. Егер тірі адам тірі кезінде оны өзі жазбаған соң, біздің қазақтар оның туысқандарына орган бергенге еш уақытта келіспейді. Сіздерде просто реклама жоқ, сіздерде түсіндіру жоқ. Қайта, мысалы, еговта жазу керек екен, мен бірінші рет естіп отырмын. Мен көп адамдар сұрайды, қайда жазу керек, келісе ме, келіспей ме көзі тірісі кезінде орган бергенге. Бірталай жүрді, даже мен кейбір таныстарым соңға барып сұрап жүрді. Түсінікті, яғни насихат жұмыстары, ақпараттандыру жұмыстары дұрыс жеткілікті дамығаман денсаулық сақтау министрлігіне хабарландыру. Ол тек қана денсаулық министрдің жұмысы емес. Оған мессекторане дейді ғой, сонда группа жасау керек. Оның ішінде министерство культуры и спорта болу керек. Министерство цифровизация. Соның бәрін біріктіріп, сонда үлкен жұмыс жасау керек. Егов қана емес қой, емханаларда да тіркелу алады ғой? Емханаларға да барып тіркелуге болады. Неге айтпайсыздар? Қалай? Әрбір азамат мысалы өзінің тіркелген емханасына барып, өзінің арызын қалдыруға болады. Немесе Еговқа өзінің электрондық цифровой подпись дейді ғой, сол арқылы кіріп, денсаулық сақтау бөлімінде өзінің келісімін немесе қарсылығын білдіруге болады. Біз өзі ғайыпқа сенетін халықпыз ғой. Ырымшылық халықпыз, емханаға барып, мен өліп қалсам, мен бүйрегімді ана кісіге бер, немесе басқа қолдануға, донорлық мақсатында пайдалануға болады деген өз бір жаман ырым сияқты естіледі. Осы стереотиптен арылу үшін істейміз ба? Ол үшін адамдардың сана сезімін өзгерту керек. Негізі адам донорлыққа келісім қалдырғаннан одан өліп қалмайды. Мысалы, мен ең алғашқы осы жүйе орналастырғаннан бері, мен сол кезде өз келісімді қойғам. Енді Аллаға шүкір осы күнге дейін, мысалы, өмір сүріп келе жатырмын. Келісім беріңіз бе? Иә, Егов арқылы келісім бергенмін. Бірақ ол адам өзінің денсаулығын сақтаса, мысалы да, ол адам 90-ға келсе, ол донор бола алмайды ғой жағдайға, мысалы. Сондықтан ол даже келісін берген адамның өзі, олардың бәрі донор бола бермейді. Содан кейін халқы мынандай мәселені жеткізу керек. Егер бүгін маған донорский орган керек болып тұрса, ертең ол кісі де сонда жағдайға түсуге мүмкіндік өте үлкен. Или өз-өзіне, или оның баласына. Сол кезде ол кісі басқаша болын неге қарайды проблемаға. Донор болуға қорқау керек. Жоқ, бүгін сен донор болсаң, ертең сен балаларына, или сен туыстарына ондай донор болып келсе, сонда адам білет, ертең самый осындай қиын жағдай болып тұрса, бізде ондай дамыған, ертең менің туыстарымды алып шығады дәрігерлер, сол донорский орган салғыздырып. Соны адам білу керек. Біздікі бір жағын ғана қарайды, донор болғың келе, донор болғың келмейді деген сондай қақ-қойты базар болып кетті. Бұлай қарағанда екінші жағында қарау керек адамдарға. Біз осы халықтың пікірін білген едік, жаңа айтып отырсыз ғой, осы халықтың көзқарасын өзгерту керек деп, бірақ ел жұрт, осы әсіресе астаналықтар не ойлайды деген сұрақты қала көшелерінде жүріп сұраған едік. Тыңдап көрсеңіздер. 12 мүшелің түгел болып, туғаннан кейін түгел болып, ана өмірге барған дұрыс деп ойлаймын. Жалпы өзім қарсымын ондайға. Өзің туыстарына болса, енді қимайсың, бересің. А бізде бәрі жақсы өмір сүріп жатыр деп айта алмаймын. Ондайды естігенім бар, иә, әкесі қызына бір почкасын берген. Енді ондай есе обоюдный согласие болса өзі, онда әрине. Адам сатқанмен тең ғой. Біреу өлмей, біреуге күн жоқ деген. Ананың күн жасап бересің, ананың күнінді құртасың. Жоқ, ондай болатын болса, біріншіден адамды ұрлау қойып кетеді ғой. Жарайды, ол бір рет сатып, ол ақша бітеді ғой бәрібір. А денсаулық келмейді ғой. Өлім көбейеді, денсаулық нашарлау көбейеді. Осыдан 3 жыл бұрын просто өзім денсаулығым үшін почкамды тексерткенімде, маған врач, сіздің почкаңыз өте жақсы, сізді почкаңызды сатуға болады деді. Дұрыс
айтады, қылмыс көбейіп кетеді. Сату. Сату дегеннен шығады. Сату болса, тағы да сол Нұрымова ханымның көзқарасына қатысты, бұл ел қалыптасқан бір көз пікір, ой пікірі. Ол ел емес, барлығымыз да сондай пікіріміз, ойымыз. Қылмыс көбейеді, бір топтар, қылмыстық топтар пайда болады. Сосын адамдарға угрожать етеді. Қара нарық деген не? Қара нарық дегеніміз сізді көшеде ұстап алды. Қараңғы жерге апарды. Қол қой дейді. Кәдімгі хирург дәрігерлер сол жерде қашып беруіңізді алып кетуі мүмкін ғой. Жоқ, ондай көшеде алу жоқ. Ол енді миф қой ол дегенде. Бірақ қылмыс көбейеді. Қылмыстық топтар көбейеді. Мысалға Пәкістанмен бізге Иранды мысалға келтірді, иә. Білдей, ол жерде бір депутат қана сауал дайындамайды, ол жерде яғни бірнеше депутаттың қатысы бар деген секілді. 5-6 адам. Біз енді Ираннан үлгі алатындай немесе Пәкістаннан үлгі алатындай халдеміз ба қазір? Жоқ, Иран мен Пәкістан оларда майттік тұрып емес, олар туысқандық тұрып дамыған. Олар тек қана сауда. Әлгі Иран мен сатуының не причинасы өте кедей халық. Біздікі енді одан ондай емес жағдайлар. Бірақ енді біздің жастар ертен осы возможности жеңіл жолмен ақша табуға бейімделіп кетеді. Иә, солай кетіп кетеді. Жастар жұмыс істегісі келмейді. Ол ақша бітеді. Неткісі келмейді. Келеді, сатады, анау ақшаны аламыз деп. Ал онда түсінікті. Белоруссияда онда неге осы трансплантация мәселесі дамып кетті дегенді қазір үзілістен кейін талқылайық, иә? Үзілістің уақыты келген екен бізде. Ең алғашқы жолдауын көрген жоқ. Эти два пункта можно в один воткнуть, это пропаганда. Рұқсат берейік деген сондай ұсыныс білдірді. Ол қылмыс, оны ешқан қылмыс. Сіз тікелей эфирде біз тікелей эфирде жалғастырсақ, жаңа Белоруссияны айтып отырмыз ғой, посткеңестік мемлекет. Бұл жерде расымен де бізден әлдеқайда алға кеткен деп отырмыз. 22-ші орында екен әлемде рейтинг бойынша. Ол жерде жаңағы бүйрегін алмастырғысы келген адамдар ары кетсе жарты жыл күтеді. Жарты жыл күтеді, жарты жылдан кейін сіздің бүйрегіңіз дайын болады. Бұл қалай? Бұлардағы механизм қалай жүзеге асты? Анар ханым, сіз 10 ай бұрын деп жаңа осы хабар дайындалу барысында естідік, сіздің әпкеңіз тіпті бүйрек сатып алуға әзір болыпты. Иә. Қазақстанның өзінен. Иә. Бірақ Қазақстанда бүйрек сатылмайтынын білесіз. Енді адам өмір үшін қылмысқа баратын түсінікті. Белоруссияға қалай барып келдіңіз? Бүкіл процесті түсіндіріп берсеңіз, механизмді. Өмір тауқыметін бір адамдай тарттыңыз, біз сізге ешқандай мен сын айтпаймыз, бірін айтайық. Көрген өзіңіздің көзіңізбен көрген тәжірибеңізді айтып берсеңіз. Бір бүйрегіңіз Белоруссияға бұрып тұратын шығар қазір. Алашса барам. Мен фильмде айтып кеттім ғой, өз осы жолымды. Мен 4 жыл диализ аппаратына қосылып жүрдім. Екі бүйрегімде жұмыс істеп жүрді. Күнара 200 давлениемен жүргенде менің апам сол көрді ғой, үйде менде донор болған жоқ. Мен әкешім, жасы үлкен, үйде қазір дені сау адам бар ма? Келетін. Сондықтан әртүрлі жолдарды қарады, өзі сатып аламын деді, іздейім деді. Сонда жоқ, бізде Қазақстанда ондай жоқ. Неге мен оны айттым? Мен айттым, егер менде осындай ой болды, менің апамда сондай болды, бірақ та ол оны істей алмады. Ақша болып тұрды ма, әйтеуір оны істей алмады. Яғни бізде Қазақстанда ол жоқ, заңды да, практикада да, жолында ол жоқ. Мен басқа елдерде, басқа заңдарды қарастырдымда, Беларусь елінде осылай ақша арқылы шетел пациенттерін қабылдай алады екен. Заңды қабылдай алады екен. Шетел азаматтарына заңды түрде олар. Соны біліп, солармен хабарластым, және ақшасын мен Беларусь елінің бюджетіне төледім. Маған берген әйелдің туыстары мен туралы ештеме білмейді, және кімге берген, қалай берген, оны ештеме білмейді. Оларға іштеме бермеген. Көз тірі адам ғой сонда? Тірі адамның мәйіттік. Менен мәйіттік донорды алдыңыз ғой сіз? Иә. Маған мысалы кешкі сағат 6-да звондады, донор бар, кел дедім, мен таңғы 6-да сол жақта болдым. Былай ғой, жүрек ағзадан алынғаннан кейін 4 сағат жұмыс істейді. Иә. Оның өзінде де аппараттың қолдауымен бауыр 10 сағат, жүрек 24 сағат. Осы уақыттың ішінде сіз жағы 4 сағат болса, 4 сағаттың ішінде шетелге барып үлгеріп, жүрегіңізді салдыру үлгеру керек. 10 сағаттың ішінде барып үлгеріп, тағы да сол бауырды салғызу керек. Сонда барып күтетіндер де бар. Мен диализде болғасын. Күтіп жүреді, иә? Енді бір рұқсатымыз қанша кетеді шамамен?
Ақшасы бойынша 70 мың доллар кетті. Бұл өте үлкен ақша. 30 миллионнан астам. 30 миллион деп айтайын. Халық жинап берді сізге, иә? Маған халық жинап берді. Осындай зборлардың ішінде мен бірінші болып деп айтуға болады. Және де Аллаға шүкір туыстарым, достарым, жай халық, біздің Қазақстанның халқы маған көмектесті. Және де осылай жасап жатқанымда маған көп пікірлер де келді. Мысалы, сен біреудің өлімін тілеп жатсын деп сондай айтқан келетін. Бірақ та мен оны түсіндірдім, мен біреудің өлімін тілеп жатқан жоқпын. Өлім мен өмір ылғи да бірге келіп жүреді. Әр күні біреу өледі. Бірақ та бір адам солай қайтыс болғанда, өмір сүретін адамдар демагог болуы мүмкін. Жерге қамай салады. Ал кейбірлердікі менкіндей, иә, ол басқа адамның ішінде, иә, ағзасында өмір сүре береді. Мысалы, мен өз донорымды ма күнде рахметімді айтып тұрам. Бұл сауап болып тұрады. Олардың туыстарына, иә. Беларусия сияқты негізі дамыту. Сол айналып келгенде өзімізге соны дамыту керек деп отыр ғой. Бірінші мәйіттік тұрып алуды заңды жеңілдету керек адамдардан. Біз барып туысқаннан рұқсат сұрап тұрған кезде ол адам өлетіп кетеді, уақыт өтеді деп айтады. Жоқ, туысқаннан бөлек келесі жылы басқа да проблемалар шешу керек. Бірінші айттық қой, координатор жұмыс. Одан кейін анау донор шыққан больницаны оған да қалай та мысалы көмек көрсету керек. Мысалы бір больницадан донор шықса, мәйіттік донор шықса, ол үкіметтен қайтарылатын ақша несі аз, қайтарымы аз. Сондықтан бірақ затраты дейді жаңа сол донорға, мәйіттік донорға жоқ құртатынбыз. Ондай жағдайда қауіп бар ғой. Мысалға оны Белоруссияның механизмін түсіндіріңізші қарапайым. Олардікі презумпция согласия, чистое состояние. Жалпы бәрі қайтыс болған адамдардың органдары алынып атады. Сұрамайды. Олардан ешқандай рұқсат сұранбайды. Отказ болмаса. Сондықтан мен Европаның Американы қолданған сөз отырмын. Егер ол қарсы болмаса, онда келісіп деген сөз. Бізде сондай заңды енгізбесек, осы мақта сұрай береміз. Бізде мысалға мәйітті ашады ғой, егер қайтыс болып жатса. Келісім бермесе, жарамайды. Ол сол моментте қайтыс болды ма, сол кезде ЕГОВ-та, допустим, келісім бар ма, жоқ па? Егер келіспеймін деген сөз, демек ол уже келісім деген сөз. Сонда уже ол қанша адам өмірін сақтап қалады, түсінесіз ба? Жылда 3000 адам, мысалы, ол тағы бір адам қайтыс болса, 5000 адам өмірін сақтап қалар еді. Біздің заңның шикілігі болып тұр бұл жерде. Бұл жерде біздің заңның шикілігінде болып тұр әңгіменің бәрі. Заң жақсы жасалған, және де олар халыққа, елге, медициналық бүкіліне жақсылап тұрып түсіндірген. Бұл донорлық дегеніне, скрытие мен изъятиені бізде мысалы адамдар дұрыс түсінбейді. Ашумен беру дейміз ғой, жаңа сіз айтып отырған, біздің өзіміз шатастырып отырмыз. Өйткені моргқа апарған адам, иә, ол уже донор бола алмайды. Міне. Иә. Беларусияда былай ғой, енді презумпция согласия деген. Онда бірінші жұртқа айтқан, егер сізден отказ болмаса, біз ешкімнен сұрамай органды аламыз. Сол кезде адам осы информацияны алғасын, барады да өз ойынан шешімді шығарады да, барып отказ береді. Бермесе, ол келіскен деген сөз. Келіскен деген сөз. Бағана бір осын біз жетсе алмай тұрмыз. Онда бізге сол заңды нақтылау, біз туысқандарынан сұрау деген нәрсесін алып тастау керек, пока ол ешқайсысы рұқсат бермейді. Біз пока сол заңды нақтыламай, бізде транспорттық еш уақытта дамымайды. Мен мына 2012 жылы Каунаста болдым, Литва қаласында. Біздің клиника аптасына кем дегенде бір транспорт жасайды жүрек. Қайтыс болады, жүгіріп барып барады, бригадаға келеді. Уже отработанный механизм, кім не істейтінін бәрі біледі. Олар бір жылда мысалы үшін 300-400 жасайды. 3 миллион халқы бар. Ал бізде 18 миллион халықпен бір жылда 30-40 қана транспорт жасаймыз. Неге? Себебі заң шикі. Мәйіттік тұрды аламаймыз біз. Амайты тұрып алу үшін туысқандарынан сұрау керек. 10 күн дәлелдейсің, оны КТР жасайсың, ЕГР жасайсың, оны бәрін дәлелдеп жүргенде науқас қайтыс көреді, қайтадан келесі науқас болады, тура сол жерде қайталанып келе береді. Дамымайды ол ешқашан ол. Дұрыс айтасыз. Иә, бізде осы презумпция согласияны қайтарып енгізу керек. Одан алдынан үлкен осындай информационный жұмыс жасау керек, адамдарға жеткізу керек. Екі неңіз бар. Или отказ бересіз, или согласие бересіз. Отказ берсе, бір ғана бір қараңыз, мемлекет қалайды. Маған Сәуле ханым жаңағы 70 мың долларын салды, бір бөлшегі оның туысқандарына кетті. Қайтыс болған адам бір бөлшегі бір жәрдем беріп кетті. Барады. Донорға ешқандай төлем жасалмайды. Ол мемлекетке ғана төленеді. Жоқ, мемлекет оларға береді. Жоқ, мемлекет бермейді. Ол жағын енді білмейміз, оны айтпай отырмыз. Олар ештеңе бермейді. Олар қорға аударады. Мен Америка жағдайын айтам, Американы жағдайын. Америкада жаңағыдай соның бір бөлшегін туысқандарына береді. Американы жағдайын, олар қорға аударады. Беларусияда жағдайды білмей тұрсыз, қалай ақшылайтып отырсыз?
қалай сізге айтайын, барлық нәрседен осы 70 мың долларын бәрін мемлекет өзі ала бермейді ғой. Себебі ол адамның көмегі бар, басқа да расходтары бар ғой. Жоқ, ол алып алған ақшаны халқына жұмсап отыр ғой, трансплантация жасап отыр. Нарыққа бөлінеді ол ақша, ешқандай адамға төленбейді. Жақсы, түсінікті, механизм түсінікті. Бұл жерде туыстан рұқсат сұрау керек деген мәселені алып тастау керек деп отырсыз. Ұлттық менталитетіміз бар, салт-дәстүріміз бар, психологиямыз бар. Біздің тіпті марқұм морқа барған кезде оның жаңа өзіңіз айтып отырсыз, оның ішкі жаңағы ағзалар ішкімдем қажетсіз болып қалады деген. Осының өзі мысалы насихаттап жеткізе ақпараттандырып білуіміз керек. Қазір тағы да айтылып айтайын, осы 2022 жылы өзінің донорын күтіп отырып, күтіп жүріп 300 адам қайтыс болды. Иә, 320 адам қайтыс болды былтыр. Донорыңды күтіп жүріп қайтыс болу деген қандай қиын жағдай. Иә, соны көру де қиын. Жәнібек мырза, сіз осыдан 10 жыл бұрын, 11 жыл бұрын жүрек салдыңыз. Мүлдем басқа адамның, өзіңізге бейтаныс адам жүрегін салдыңыз. Қазір жағдайыңыз қалай, денсаулығыңыз? Спорттық, трансплантологиялық жарыстар өткізеді екенсіз трансплантологтар арасында. Иә, жағдайымыз жақсы қазір. Сол спорт дамытумен айналысып жүрміз. 17 жылдан бері қарай осы Қазақстанда спорттық жарыс өткіземіз. Осы трансплантациядан кейін. Жүгіруге бола ма? Болады. Ет жеуге болады. Болады. Бәрін болады. Соны айт, біздің әлгі жарыс өткізетін бір мәселесі жұртқа, адамдарға көрсету керек, қандай жағдайға келе трансплантациядан кейін адамдар. Содан кейін әлгі донор болған адамдар, мына адамдарға біз шақырамыз, келіңдер, көріңдер. Андай ұрлаған, сатып алған адамдар жоқ арамызда. Біреудің көршісі, біреудің құдасы, сондай қарапайым адамдар. Керек десеңіз, дәл осы эфирге министрдің өзі келсе де болатын еді. Талқылап тұрып, жақсылап түсіндіретін, мысалға. Сіздер келіп жатсыздар, рахмет айтамыз. Тағы ең негізгі біз қай елдің моделін таңдауымызға болады? Мысалға парламентке қазір сондай құзырет берілген керексіз кедергілерді уақытылы алып тастауға қандай механизмдерді таңдауымызға болады? Қалай ойлайсыздар? Сәуле ханым. Иә, қазіргі кезде біз мысалы мына трансплантология дамыған елдердің несін заңдарын қарастыруымызға болады. Мысалы Құрама Штаттар Америкасында, Испанияда трансплантация жақсы дамыған. Оларда мысалы адамдар тірі кезінде егер донорлыққа қарсы болса, онда қарсылығын білдіреді. Ал ешқандай қарсылық білдірмесе тірі кезінде, онда бәрінен органдары алынады. Ми өлімі диагнозы қойған кезде. Осындай модельді қабылдасақ дұрыс болатын еді. Сонымен қатар біз мысалы мына халықпен насихаттау, ағарту жұмысын жүргізуіміз керек көбірек. Ағарту жұмысын жүргізіп, адамдарға дұрыстап түсіндірсек, негізі бәрі осы мына трансплантациядан өткен адамдарды көбірек көрсету керек. Олар мысалы осы қалай өмір сүріп жатқанын, соны бәрін көрсе, адамдар мүмкін кішкене өзінің менталитетін өзгерте ме екен? Солай өзгерсе жақсы болатын еді. Әрқайсыңыз бір пікір білдіріп сөйлеңіз. Енді бізде дәл қазір біз жұмыс істеп тұрған трансплантологиялық жүйе бұл испандық жүйе деп аталады. Яғни үш деңгейі бар, жергілікті, облыстық және республикалық. Сол бір біріне хабар береді, бірақ испандық жүйенің ол Испанияда жақсы жұмыс істеп жатыр, бізге келгенде жұмыс істемей қалып жатыр. Себебі бізде жаңағы айналып келгенде ең негізгі жағы жаңағы мәйіттік тұрыптан рұқсат алу, алмау сол сұрақ шешілмеген соң бүкіл жүйенің бәрі тоқтап тұр. Испанияда бұл өте жақсы, бұл әлемде барлық жерге мемлекеттерге үлгі болатын жүйе, бірақ бізге келгенде ол істемей қалды. Біз ол жүйені қабылдағанмен заңдарын толық қабылдамаған себепті ол жүйе тоқтап тұр, жүрмей тұр. Жұмыс сол үшін жүрмейді, бізде транспорттық еш уақытта дамымайды мынандай баяу қалыппен. Мынандай баяу қалып. Жаңа біз 3805 адам бар деп айттық қой, бізде осы донорлыққа зәру. Егер де осы азаматтардың барлығын донорлықпен қамтитын болсақ, бізге әлі 20 жыл уақыт керек екен. Ал жыл сайын 305 адам, 320 адам мерт болып жатыр дедік. Онда ол 10 жылдың өзінде жаңағы кезең өткен адамдардың бәрінен айырылып қалуымыз мүмкін, қауіп бар осындай. Тез арада шешім қабылдап, тез арада әрекет етуіміз керек. Біз жаңағы ағза донорлығынан бөлек қан донорлығының өзі бізде қатып болып тұрған мәселе бар. Мысалға ковид пандемиясынан кейін өздеріңіз білесіздер, қан тапсырушылардың саны да күрт азайып кеткен екен. Мына тұрған өзіміздің Астананың іргесіндегі ішіндегі қан орталықтарын, қан тапсыру орталықтарына барсаңыздар, өздері де енді ашық ақпарат бере ме, бермей ме, 30%-ға 40%-ға төмендеп кеткен екен. Сондықтан енді трансплантация мәселесі бұл бүкіл елдің медицинасының дамығанының көрсеткіші екенін айтуымыз керек. Бір адамның донор болу, мәйіттік донор болсын, тірідей донор болған күніңізде, тірідей донор болсаңыз, бір адамды құтқарасыз, ал мәйіттік донор 4 адамды құтқаратын.
жеті адамды құтқаратын, жеті адамға дейін құтқаратын естен шығармайықшы. Эфир түзігін ұстаған ерғанат көп жастар, көп жасайық, сау болыңыздар.